Сәлеметсіздер ме? Арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Айгерім. Бүгінгі видеода сүзбелі чизкейк әзірлейміз. Өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Алдымен ұнымызға қобыстықышты салып, жақсылап араластырып аламыз. Қобыстықыш қосып бір зат пісіретін болсаңыздар, міндетті түрде осылай алдын ала ұнға салып араластырып алыңыздар. Ұнымызды ыдысқа салып, үстінен майымызды салып, жақсылап араластырып шығамыз. Немесе майды мұздатқышқа салып, теркадан өткізіп жасасаңыздар да болады. Осылай құм тәріздес болғанша араластырамыз. Әдемі болып шығады. Содан соң құмшекер, бір сары уызы жұмыртқаның және де сұйық май, қаймағымызды салып, жақсылап қамыр илеп шығамыз. Қамырымыз өте жұмсақ, әдемі болып шығады. Барлық өлшемдерін описание бөлімінде жазып кетемін. Қамырымыз осындай жұмсақ болып шықты. Піскенде де өте песочный болып шығады. Дайын болған қамырымызды пакетке салып, тоңазытқышқа қоя тұрамыз. Тоңазытқышқа қойғаннан кейін салмамызға кірісеміз. Салмамызға сүзбе, кукуруз крахмалы, құмшекер, қаймақ және де жұмыртқа қажет болады. Алдымен құмшекер мен крахмалды салып, жақсылап араластырып аламыз. Жақсылап араластырып шықтық. Енді сүзбемізді саламыз. Менде қолдың сүзбесі. Кез келген сүзбе салсаңыздар болады. Бұны да кішкене жақсылап араластырып алып, жақсылап араластырып аламыз. Содан соң қаймағымызды, жұмыртқамызды салып, миксермен араластырып шығамыз. Негізі блендер болғаны дұрыс, бірақ блендер болмаса, мен сияқты миксермен араластырыңыздар. Осындай сұйық масса болып шығады. Яғни салмамыз дайын болды. Алдын ала дайындаған қамырымызды тоңазытқыштан шығарамыз. Өте жұмсақ болып тұр. Пісіретін ыдысымызға қамырды астына және шетіне видеодағыдай орналастырып шығамыз. Қатты қалың болып кетпесін. Піскеннен кейін ол тағы да көтеріледі. Шетін осылай қолмен немесе шанышқымен түзелеп шығыңыздар. Бұл піскеннен кейін әдемі болып тұру үшін. Дайын болған салмамызды үстінен құйып шығамыз. Кішкене осылай түзелеп жібереміз. Алдын ала қызып тұрған пешке саламыз. Әркімнің пеші әртүрлі. Сондықтан әркім өзінің пісіріп жүрген градусына қойып пісірсін. Мысалға мен 160 градуста 40 минут пісірдім.
Мінекей пісіп шықты. Ыстық кезінде осылай сұйықтау болып тұрады. Ол ешнәрсе етпейді. Суығаннан кейін ол өзі қататын болады. Толықтай суытамыз. Мінекей толықтай суыды. Енді шетін осылай пышақпен кішкене босатып аламыз. Қалыбымызды аламыз да, мінекей сүзбелі чизкейгіміз дайын болды. Осылай торттың ыдысына салып, бетін жауып қойсаңыздар жақсы. Тоңазтқышқа салған кезде де ешқандай иіс, ешнәрсе болмайды, сіңбейді. Енді кесіп шығамыз. Өте жұмсақ, әрі өте дәмді болып шықты. Міндетті түрде менің рецептіммен жасап көріңіздер. Әсерімен комментарий бөлімінде бөлісіңіздер. Маған да әрбір комментарийдегі сөздеріңіз шабыт береді. Арнама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Қазақ арнасының дамуына үлестеріңізді қосыңыздар. Мен де қарапайым рецепттермен бөлісіп тұратын боламын. Әдемі көтерілген қамыры да, салмасы да өте әдемі болып тұр. Міндетті түрде жасап көріңіздер, әсерімен бөлісіңіздер. Алдын ала сіздерге көп-көп рахмет, ас болсын.